Еркем, сен білмейтін босаған күтіп тұр. Сен танымайтын басқа ортан күтіп тұр. Сені бір Аллаға ғана мәлім болашақ күтіп тұр. Биіктерге тек иманмен ғана жету керек екенін білесің. Бара ғой қызым, бара ғой. Сен менің шырағыммен жаққан, қарсы алсын шуағыңмен ақтан. Қол жайып сұрадым мен хақтан, бағыңды жақсын тәңірім. Ақ қызым өмірдегі тәттім, өсірдім әпеледім бақтым. Бой жеттің сыңарыңды таптым, не дейін саған жарығым. Еркем, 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 осы әніммен жан сырымды шерте. Жатырқама, ол да сенің өлкең, қадірлі бол барған жеріңе. ертең, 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 қосағыңмен бірге жайып өрген. Иманыңмен, мінезіңмен көрген, бақыт сыйла барған еліңе. Ұмытпа бұйрығымен хақтың, анаңның берген тәлімін. Алдыңнан күліп сонда шат күн, еліңе артар қадірің. Жарыңның бола білсең досы, табылар көңілдің қошы. Әкеңнің ақ тілегі осы, өмірден бақыт табу. Еркем, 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 осы әніммен жан сырымды шердім. Жатырқама, ол да сенің өлкең, қадірлі бол барған жеріңе. Ертең, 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 қосағыңмен бірге жайып өрген. Иманыңмен, мінезіңмен көрген, бақыт сыйла барған еліңе.
Жаңа құдаларымыз қош келдіңіздер дейміз. Адамдарыңызға гүл бітсін дейміз. Бірінші, екінші дастархан басы сіздер үшін жайылды. Кәнекей үлкендеріміз жол нұсқап, жаңа құдаларымызды той төрінде жайғастырсаңыздар болады ендеше қадірменді ағайын. Ал жаңа мінекей ауылымыздың үлкендері, әулеттің үлкендері 3-ші, 4-ші дастархан екен мінекей. Одан кейінгі 5-ші дастарханға той иелерінің достары дейді. Бәрекелді, қадірменді ағайын, солай деп жатқан шабалақтарыңызға рахмет. Той құтты болсын, кәнекей қолыңыз көтеріп тұрған болсаңа, шағайын. Той құтты болсын, деші. Рахмет. Бәрекелді, Алла деп алдыменен сөз бастайын, сонда ғана сен алға жыл жейді дейді. Құлшылықлар Құдайым ғұмыр берсін, өмірге кімдер келіп кім кетпейді. 30 күн оразасын ұстағанның аузында шуақты күндір көктемі, алдымен алай амандасып, ассалаумағалейкум, Мұхаммед пайғамбардың үмбеттері. Тойға қош келдіңіздер ағайындар. Бәрекелді, армысың қазағым қандасым-ай, барлығың есен аман бармысың-ай. Тойымыз тамаша жерде өтіп жатыр, президенттің Астанадағы ордасындай. Ортаға шығып біздер сөз баспай, халқына жолда бармаған ел басындай. Құлақ қойып халқына тыңдасаңыз, қанатын көкке қарасам басындай. Салмақты бір сөзімде мен айтайын, асықтың астына құйылған қорғасындай. Өткір жылда қазақтың баласы едім, қылыштың қанабын кескен алмасындай. Ақ шашта ағаларым бармысыңдар, Алатаудың шыңындағы қарбасындай. Ақ жаулықта аналарым бармысыңдар, өзеннің тұнық аққан арнасындай. Құдалар міне төрге шықтыңыздар, көктемнің көп күттірген жылғысындай. Жаны жайсаң жастарым аманбысың, қазақтың қазы менен қартасындай. Бәріміздің өстеп жүргеніміз, екеменде еліміздің арқасындай. Домаланып алдарыңызда тамада тұр, қозының ерте туған марқасындай. Басым дейіп бәріңізге сәлем бердім, мешіттің бас имамы молдасындай. Патшаға сабыр, елімізде тыныштық боп, қазақты бір Құдайым қолдасындай. Осындайда өлең айтпаса, болада тілмен шаққасын, Құдай мені жар болса жіберейін атпасын. Халқымен тыңдаса, тізгінін балын тартпасын, қазақ деген еледі ғасырдың ашқан қақпасын, бөріде болған бұл қазақ, тағылықтан атқасын, жылқыда болған бұл қазақ, тұяғын шырпып шапқасын, аузы бас ішкен, талайдың асын татқасын, іргелел атандық бостандықтан атқасын. Қазақтың батыр жігіттері сөзімді менің жаттасын, я Құдайым жар болып, қазақты Құдай сақтасын құрметті ағайын. Той құтты болсын. Бәрекелді, мінеке қадірменді ағайын, ал ендеше тектеден текті туады, тектілік жолды туады дейді. Мінеке ендеше бір текті әулетке келдіңіздер. Осынау Әкімбек әулетінде бүгін дүбірлі ұлан-асар той ағайын. Мінеке Ақсаусқандай қыздарын бүгін ұясына қондырайық деп, осындай сіздермен біздердің басымызды қойысып, бір қуанышын екеу қылып, екі қуанышын жетеу қылып, терезені тең қылып, айқан ашылған құшағын одан сайын кең қылып, бір үйді бір ел қылып жатқан жайы бар екен ағайын. Көп біріксе ел болады, су біріксе көл болады демекші, ылдимен өрге дейінгі, есікпен түрге дейінгі қазақи салт дәстүрін ұстанып, ел байдың жері бай деп, жүрегі бай бір әулеттің, яғни Әкімбектер әулетіне қош келдіңіздер деп ағайын әулетке бір қол соғып қойыңыздар. Бәрекелді, қадірменді ағайын, ал ендеше қазір мінекей бақытты басайын тұрған жастарымызды көп күттірмей, осынау алыстан ат терлетіп бүгін біздің қызымызға тамаша мінекей сөз салып келіп отырған рұқсат болса, қазір тойымыздың түріне бүгінгі күннің ханзадасы, яғни қанаттай балаларыңызды сіздердің тамаша қошеметтеріңізбен той төрінде шақырғанды жөн көрдік. Тәрбиелік өсірген бір баланы, тұрғызғанмен тең екен бір қаланы шақырайықшы ортаға қанаттайын ханзаданы, яғни күйеу балаларыңызды қарсылайық, қадірменді ағайын. Қол қошеметтеріңізбен келіңіздер кәне. Жұртының сенімін ақтаған, мен ханзадан, жанымда жүр ханзадан. Қадірменді ағайын, мінекей. Мен ханзадан, жүрекпен сүймей жүзік тақпаған. Мен ханзадан, биік көрмені, сен жаратқанның сыйғып бергені. Бәрекелді, мінеке қадірменді ағайын, бүгінгі күннің ханзадасы, яғни қанаттай күйеу балаларыңызды той төріне шақырған жайымыз бар ағайын. Мінеке қанаттай бауырымыздың қолын ұста, ер азамат болғаннан кейін мінекей айтып отырмын ғой, тектен текте туады, тектілік жолды туады деп. Мінекей бұл кісі де бір текті әулеттің ұрпағы шығар. Мінеке сондықтан тектілікті ұстанып, бүгін бір үлкен әулеттің қызына сөз айтып, сөз салып келіп отырған жайы бар екен ағайын. Күйеу балаларыңыз құтты болсын деп бір қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар ендеше.
Бәрекелді, тойларыңыз той қыласын дейміз. Ал ендеше күйеу бала және де мінекей жігіт жолдас. Рұқсат болса мінекей тойдың төріне қарай бел қарап жайғасып тұрыңыздар. Қазір біз бірінші қыз жолдасты, қызды, яғни сіздің болашақ жан жарыңызды шақырып алайық. Сәл бірер минут күте тұрыңыз ендеше. Ал мінекей қадірменді ағайын, осы тамаша құрмет қошеметтің астына алайық. Сіздер қазір мінекей бүгінде өздеріңіздің қаншайындарыңыз, яғни саядай қыздарыңызды бүгінгі тойымыздың кейіпкері, сая қыздарыңызды тойымыздың төрінде осынау әдемілеп құрмет қошемет көрсетсеңіздер, яғни өздеріңіздің осы әулеттің қыздары, яғни Гаухар мен Нұргүлдей қыздарыңыздың қошеметімен жетелеп шығады, әрине тамаша әндетіп шығады. Сіздер тамаша қошемет құрмет көрсетесіздер, яғни сая қыздарыңызды қарсы алыңыздар, қадірменді ағайын. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Мінекей осы әулеттің қыздары Гаухар және Нұргүлдей қыздарыңыздың көмегімен мінекей саядай қыздарыңызды бөлдеріне шақырып алды ағайын. Ал ендеше тәтті бір сәттің куәсі болыңыздар ағайын. Мінекей төрге қарасақ, күйеу бала мен ұл жолдас бір құшақ гүлдер бар тойымыздың төріне келді. Мінекей ендеше бір құшақ гүлді осы болашақ жары сая қыздарыңызға табыстасақ, екінші бір құшақ гүлі осы сая қыздарыңызды өмірге алып келген анасына табыстасақ па деген ниеті бар екен ол жолдас жігіттің. Ал ендеше рұқсат кәнеке, қосып қошеметтен қойыңыздар, қадірменді ағайын. Бұл табыстаса рұқсат болса кәнеке, келіңіз анасы ортаға келе қойыңыз. Бәрі келіңдер мінекей.
Бәрекелді, мінеке қадірменді ағайын, осынау бүгінде екі жастың басы қосылып жатыр, үлкен бір шаңырақ көтеріліп жатыр ағайын. Ал енді мына қазақта тамаша сөз бар ғой, көш бастайтын жігіттің нар өзіне лайықты, ел бастайтын жігіттің жар өзіне лайықты. Бүгінде қанат пен сая бір-біріне лайықты. Осы екеуінің амандығын тек бір Алладан сұрайықшы. Екі жастарыңыз мәңгі бақи бақытты болсын деген ағайын болса, қатты бір шапалақ ұрайықшы ғанеке ағайын. Ал, қошеметтің төрінде ағайын, той төрінде жайғасыңыздар жастар менеке. Рахмет сіздерге. Қос ғашықты ақ дастархан басында жайғастырайық ағайын. Қол соғыңыздар ендеше. Махаббаттың құдай күшін әлгіде екі жастың табыстырған жүрегім жастың жалына солар ма ақ ине бақыт сыйлау сылақты күндері тәтті күндер жас жұбайлар шат күліңдер ән салайық би билейік шарықтасын жатты күндер Біргеттағы болашаққа өмірде күтті бүгін ортамызда Қазақ деген жолғаны батасы шаппайтын халықтың ортақ екенімізді сезінейік. Рұқсат болса тойымыздың төрінде тұрған, осы әулетіміздің үлкені, Әкімбек әулетінің үлкені, яғни тойымыздың төрінде тұрған Әдип апамыздан рұқсат болса баршамызға бақиямен деп қолыңызды жайса, бүгінгі тойымызға үлкен ақ батамызды әжемізден алып Жамансыз болмасын, тойымыз тойғыласа берсін. Екі бала бақытты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Аңсаған арманына жерсін, тілеген тілегіне жерсін. Алдынан ақ күн тусын, аттаған босағасы құтты болсын. Сұраққа бір жақсы келін болсын. Жаман атағын естіртпесін, жақсы атағын естіртсін бізге. Айналайын, құда мың жылдық, кеуді жылдық дейді ғой. Сол құдалармен мың жылдық құда болайық, кеуді жылдық болсын. Сыйласып, бірге туған туыстай болып, құда менен құдағи ауысындай болады. Құда менен құда бірге туған бауырдай болады. Сондай бауыр болайық, туыс болайық. Екі жақ сыйласып өтейік. Басқа не айтам жаным? Аумин. Әмин. Айтқаныңыз келсін апа, қазақтың тойы бола ма, әуелі әні болмаса, қазақтың тойы бола ма, әуелі биі болмаса, қазақ бола ма дәл осындай дүбірлі тойы болмаса дейді ағайын. Ал ендеше тамаша Ақбададан кейінгі біздің өнердегі қыздарымызға кезек берейік ағайын. Тамаша әнші қыздарыңызды Гүлсера Қуандыққызы әнші қыздарыңызды шақырайық той төріне. Қол соғып қошеметтеп, әдемілеп, құрмет көрсетіп отырайық.